Сыр аналары құрметіне қала орталығынан Абзал Женека компаниясының демеушілігімен аналар аллеясы ашылды. Бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербеткен аяулы жандар үшін жасалған ізгі іске облыс әкімі Қырымбек Көшербаевта ортақтасып, тұрғындар қуанышымен бөлісті. Әйел үйдегі ырысың, ұл айбарлы қылышың, қыз түздегі өрісің, келін кенеген тынысың, қазақ әкені асқар тауға, ананы ағып жатқан бұлаққа теңесе, баланы жағалай өскен құраққа балаған. Бір сөзбен айтқанда әрқайсының өз орны бар, десекте ананың орны ерек. Бар жақсылық атаулыны жұдырықтай жүрегіне сыйдырып, жан дүниесі тек мейірімнен суарылған, жан жағына нұр шуақ сеуіп тұратын аяулы жандарға қандай құрмет көрсетілсе де жарасымды. Бұл аллея анадан тарайтын әрбір жылылықтың ізгіліктің бастауына айналмақ. Рухани дамуға үлкен септігін тигізетін, ертең өскелең ұрпақ халқымыздың асыларымен мен үкіметін іске асыратын ұрпақ тәрбиелеу үшін өте маңызды, өте қажетті нәрсе. Әрі Қызылордаға да ол осы аллея жараса, өйткені елбасы сыр алаштың анасы деп айтқан. Себебі де бар, тарихшылар айтады, сыр алаштың панасы деп айтады. Кезінде қазақтың ұрпақ азаматтарымыз анау неде батыста Ресеймен, мынау жағы оңтүстікте Қоқанмен, Бұхарамен, Жетісуда жоңғарлармен шайқасып жүріп кең байтақ жеріміз үшін осы жерге келіп есін жиып, сосын барып қайтадан осы кең байтақ жеріміз үшін ұлы күресін жалғастырған. Сондықтан сыр алаштың анасы, сыр алаштың панасы, сол алаштың анасында аналарға аллеяның ашылғаны қандай жарасады. Осылайша алты алашқа пана болған өңірде аналар ұлықталды. Тынығады деп мынау тынықпайды, ана жанын елгезек кім ұқпайды, бір қолымен бесігін тербетеді, бір қолымен көрпесін тұйықтайды, үзіп шұлқып бір таңды ұйқылы ояу, тыныққан боп әйтеуір ұйықтайды, өбектеген бөбегі дымықпайды. Аллея ортасынан бой көтерген мына ескерткіште баласын алдын алып, жарының жолын тосқан, ерінің тілеуін тілеген ақылман ананың бейнесі сомдалған. Яғни әрбір қазақ әйелінің бейнесі көрініс тапқандай. Жан жақты ойластырылған бұл мүсіннің авторы белгілі өнертанушы Ағабек Назаров. Қазіргі ұрпаққа мына орта буын алдыңғы ағалардың, біздің қазағымыздың аналарының қандай болу керек, баланың бақытын көру деген, баладан құрметті ана не күтеді, ата ананың құрметі ең бірінші кезекте баласының ұлағатты ұлды, инабатты қызды өсіру, сондай бейнедегі ана біздің тұғырымызда тұрып, біздің ұрпағымызға үлкен жол көрсететін, тәрбие беретін аналарымыз бенен балаларымыз осы жерде демалатын аллеяға айналады деп мен ойлаймын. Келешекте осы жерде үлкен бір халықтың отыратын, демалатын, жаңа үйленген балдардың ана бақытына келіп, шоқ гүлдерін қойып, өздеріне келешекке бақытқа армандауға ниеттері болатынына кәміл сенеміз. Енді анадан артық еш нәрсе жоқ. Осылайша Абзал және К компаниясы анаға құрмет көрсету арқылы барша адамзатты мейірімділік пен жылылыққа, шынайы қамқорлыққа үндегендей болды. Салтанатты шара соңы облыс өнерпаздарының дайындаған концерттік бағдарламасына ұласты. Осы Қасымханқызы, Аханалиев Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.